Хабарымызды жалғастырамыз. Жергілікті билік өздері берген пәтерді өздері алып жатыр. Талдықорғанда 2012 жылы үздік ұстаз атанған Нұрлан Нұрбаевқа облыс әкімі 2 бөлмелі пәтерді сыйға тартқан. Енді міне 5 жыл өткен соң атқамінерлер өзі тұрып жатқан жоқ деген желеумен қайтып тартып алған. Оған келіспеген жас ұстаз сотқа шағымданып отыр. Мына сүйретте 34 жастағы Нұрлан Нұрбаевтың Алматы облысы экс-әкімінің қолынан 2 бөлмелі пәтердің кілтін алып, қуаныштан төбесі көкке бір ел жетпей тұрған сәті бейнеленген. Сол кезде өңір басшысы болған Аңсар Мұсаханов жылдың үздік ұстазы атанғаны үшін облыс орталығындағы баспананы сыйға берген. Сол жылдары жас оқытушы Қапшағайдағы мектеп гимназиясында жұмыс істеген, қазір ол Шеңгелді ауылындағы мектептің директоры екен. Басында тіркелген баспанасы жоқ, енді үздік ұстаз атанған азамат әйелі және 3 баласымен пәтер жалдап тұруға мәжбүр. Жеңімпаз атанған мұғалімге жыл сайын беріліп отыр, тек жылдың үздік мұғаліміне ғана. Мен сол 2012 жылы берілді, бірақ мен ол кезде Қапшағай қаласында жұмыс істейтінмін. Талдықорған қаласында берді. Осы квартирада Талдықорған қаласында облыс орталығында енді бүгінгі күнде бұл үлкен даулы мәселеге айналып отыр. Мектеп директоры билік басындағылардың бұл қылығына қапалы, өздері берген сыйлықты қайтарып алғанына жол болсын деп отыр. Ал қалалық тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімінің қызметкерлері тіркелген үйде тұрмаса оны қайтаруы тиіс екенін айтады. Осыған қатысты прокуратура өкілдерінің мәліметі бойынша Нұрбаев мемлекеттен алған пәтерін қайтару тиіс. Себебі ол көрсетілген мекен жайда тіркелген. Бірақ басқа жерде тұрып жатыр. Ал алған пәтерді бөтен біреулерге жалға беріп қойған. Ол келісім шартты бұзды. Бүгінде пәтерге қатысты іс сотта қаралуда. Бірақ мемлекеттік бағдарламамен берілген үйде иесі тұрмаса қайтарылу керектігін прокуратурадағылар да растап отыр. Олардың айтуынша, бұл тиісті келісім шартта қарастырылған. Айта кетейік, Талдықорғанда тұрғын үй коммуналды шаруашылығы бөлімінің қызметкерлері дәл осындай жағдаймен сотқа 25 шағым түсірген. Жергілікті билік берген баспанасынан айырылатындардың арасында 3 ұстазбен қатар дәрігерлер мен мемлекеттік қызметкерлер де бар. Берік Жұмабайұлы, Талап Балтабек, КТК.